Назар аударыңыз. Бұл 50 жыл алдыңғы Арал теңізі. Ал енді мынау Арал теңізінің бүгінгі кейпі. Бір кездері көкжиекке дейін созылып жатқан бұл су айдыны қазіргі таңда өз көлемін айтарлықтай кішірейтіп, көптеген сырларын ашып жатыр. 50 жыл бұрын көгін аспанға тіреп тұрған Арал теңізінің қазіргі күнгі келбеті көпшіліктің жүрегін ауыртады. Бұл өзгерістің басты себебі Арал теңізіне құятын екі ірі өзеннің, Сырдария мен Амударияның суларының ауыл шаруашылығына кеңінен пайдаланылуы. Нәтижесінде судың деңгейі күрт төмендеп, оның түбінде жатқан мыңдаған жылдардың құпиялары ашыла бастады. Бұндай оқиға, яғни Арал суының тартылуы бірінші рет болып жатқан жоқ. Бұндай жағдайлар тарихта қайталанып отырған. 2001 жылы Арал теңізінің құрғаған түбінде мал бағып жүрген малшылар әдеттен тыс тас үйінділеріне кез болып қалады. Олардың сезіміне қарағанда бұл жай тастар емес, ежелгі замандардың куәсі еді. Жергілікті билік өкілдері археологтарды шақырып, зерттеу жұмыстарын бастады. Алғашқы зерттеулердің нәтижесінде археологтар тамаша жетістіктерге жетті. Бұл тастардың 13-15 ғасырларға тән ескерткіштер тобы екендігі анықталды. Оларға Арал Асар, Кердері 1 және Кердері 2 деген атаулар берілді. Арал Асар Алтын Орда дәуіріне тән қалашық, ал Кердері 1 және Кердері 2 сол дәуірге тән кесенелер. Бұл ескерткіштердің Арал теңізінің түбінде қалай пайда болғандығын анықтау үшін Арал теңізінің тарихына үңілу қажет. Тарихи карталарға қарап отырып, Арал теңізінің көлемі әр кезеңде әртүрлі болғанын көруге болады. Кейбір кезеңдерде ол қазіргідей үлкен емес. Тіпті кейбір ежелгі карталарда оны табу қиынға соғады. Бұл Арал теңізіне құятын өзендердің саны мен су көлемінің үнемі өзгеріп отыруының нәтижесінде еді. Амудария өзенінің ағысының өзгеруі де теңіздің көлеміне әсер еткен. Арал теңізі өз тарихында әртүрлі атаулармен аталды. Мысалы, ежелгі дәуірде Арал теңізін Окс деп атаса, орта ғасырларда Кердері, Хорезм, Сыр теңіздері деп те атаған. Ал біз білетін Арал сөзі 17-18 ғасырлардан бастап қолданыла бастады. Ғалымдардың есептеуінше Арал теңізі шамамен 17600 жыл бұрын пайда болған. Амудария өзені ежелгі замандарда Каспий теңізіне құйған. Қазіргі кезде құрғап қалған Узбой арнасы арқылы өзен суы 750 шақырымға созылып, Сарықамыс көлінен бастап Каспий теңізіне құйған. Бүгінгі таңда бұл арна археологиялық зерттеулер жүргізілетін маңызды орынға айналды. Біздің заманымызға дейінгі 5 ғасырдан біздің заманымыздың 17 ғасырына дейін Узбой өзенінің бойында көптеген өркениеттер гүлденіп дамыған. Бірақ Амудария өзенінің арнасы күрт өзгеріп, Узбойға су бармай қойғаннан кейін ол жердегі өркениеттер біртіндеп құлдырай бастады. 16-17 ғасырларда Амудария өзені бағытын шығысқа қарай өзгертіп, Сарықамыс көліне емес, Арал теңізіне құя бастады. Бір кездері Арал теңізі мен Амудария өзенінің дельтасы бірігіп кеткен кезеңдерде болды. 9 ғасырда Гүргенш қаласы маңында суару жүйесін жақсарту және қаланы қорғау мақсатында бөгет салынған деген болжам бар. Бұл бөгет Амудария суын Арал теңізіне бағыттап, Узбой арнасын құрғатып жіберген болуы да мүмкін. 12 ғасырда Арал теңізі ең жоғарғы деңгейіне жеткен. Бұл кезеңде аймақта дүние жүзіндегі ең күрделі суару жүйелерінің бірі болған. Бірақ 1221 жылы Шыңғысханның шапқыншылығынан кейін Амудария өзені Узбой арқылы қайтадан Каспий теңізіне құя бастады. Оның салдарынан суару жүйесі бұзылып, өркениеттер қирады. Арал теңізінің суы қайтадан азая бастады. Кейіннен 16-17 ғасырларда Амудария өзені қайтадан Арал теңізіне құя бастады. Узбой арнасы құрғап қалып, бойындағы елді мекендер тастанды болып қалды. Ал 1573 жылдан бастап Арал теңізі суының толып тасуы ондағы елді мекендердің су астында қалуына және жергілікті халық басқа жерлерге қоныс аударуына әкеліп соқты. Осылайша, видео басында баяндап кеткен Арал Асар, Кердері 1 және Кердері 2 археологиялық ескерткіштері су астында қалып қойды.
Арал теңізі бұл табиғат пен адамның өзара әрекеттесуінің күрделі процесі. Өзен ағысының өзгеруі, климаттың өзгеруі және адамның шаруашылық әрекеттері бұл аймақтың тарихы мен мәдениетіне үлкен әсер еткен. Бұл оқиға бізге табиғат күштерінің қаншалықты қуатты екенін және адамның табиғатқа әсерінің қаншалықты күшті екенін көрсетеді. Видео ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.